Өзгеде ақпараттарға ойысақ, Елордаға Шымкент қалалық опера және балет театры гастрольдік сапармен келді. Кеше олар еліміздің еңбек сіңірген әртісі Майра Мұхамедқызының жетекшілігімен Домалақ ана спектаклін қойды. Театрдың репертуарына жаңадан қосылған қойылым көрермендер тарапынан жоғары баға алып жатыр. Тілшіміз тарқатады. Қойылым Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған. Айналасына аналық махаббат шашқан Домалақ ананың бейнесі арқылы қазақ елінің даналығы, көрегендігі мен ержүректігі бейнеленеді. Оқиға кейін Домалақ ана атанған Нұрилланың жаңа түскен жас келін кезіндегі тұсынан алынған. Оның бейнесі музыкалық академиялық өнер туындысында тұңғыш рет көрініс тауып отыр. Домалақ ананың даналығын көрсеткім келді. Сондай жұртым жаңағы ой қалайық. Осындай біз жік-жікке бөлінбей, ұруға бөлінбей, біз бәріміз осындай дархан даланы емденіп, ұрпаққа аманат етіп жеткізуіміз біздің міндетіміз деп, сол аналардың сондай даналығын жеткізген болдым мен де. Операда қазақ елі бастан өткерген тарихи оқиға шынайы әрі кеңінен суреттелген. Ал басты кейіпкер ретінде Домалақ ана мен жауынгер Ержүрек Бәйдібек батырдың бейнесі келтірілген. Қойылымда қазақтың қуанышы мен қайғысы, күлкісі мен көз жасы, жаугершілік өмір мен қымғуыт тіршілік толық қамтылған. Домалақ ана спектаклі бүгінде 19:00-де опера және балет театрында қойылады. Оңғар Алпысбайұлы, Олжас Берікбаев, Бауыржан Бірлібаев, ұлттық арна.